Кеш жарық, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Сағыныш Марқашева. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Қазақтың ақиық ақыны, алаш қайраткері Мағжан Жұмабаевтың дүние келгеніне 122 жыл. Солтүстік қазақстандықтар өңіріміздің бір туар азаматының рухына тағзым етіп, Мағжан көктемі 3-ші республикалық фестивалін ұйымдастырды. Петропавлда кезекті бос жұмыс орындарының жәрменкесі өтті. Бұл жолы қаламыздың 21 тұрғыны 2 қолға 1 күрек тапты. 28-ші маусым байланыс және ақпарат саласы қызметкерлері күні. Тілшілер қауымын облыстық сот кәсіпкерлер палатасының өкілдері құттықтады. Бүгін ақиық ақын Мағжан Жұмабаевтың дүниеге келгеніне 122 жыл толды. Осыған ора еліміздің белгілі қоғам қайраткерлері, Мағжанның туыстары мен теріскей жұртшылығы жерлесіміздің ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, алаш қозғалысының қайраткеріне тағзым етті. Сонымен қатар облыс орталығында Мағжан көктемі 3-ші республикалық байқауы аясында фестиваль өткізілді. Байқауға қатысушыларға өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов сәттілік тіледі. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Қазақтың нар тұлғасы Мағжан Жұмабаевтың құрметіне орнатылған ескерткіш алдында еңкеген қариядан бастап еңбектеген балаға дейін келіпті. Олардың барлығы алталаштың ардақтысы ақиық ақынды еске алып оған тағзым етуге жиналған бейбіт өмірдің ұрпақтары. Қарақұрым халық алдында сөз алған Қазақстан жазушылар одағы басқармасы төрағасының бірінші орынбасары ақын ғалым Жайлыбай болашаққа үлкен үмітпен қараған ғұламаның есімімен теріскейде өткізілетін әрбір іс-шараның маңызы зор екендігін алға тартты. Қызылжар талай ұлылардың бесігін тербеткен, кіндігін кескен, ұлым екен, мынау түркі әлемінде үлкен есімі бар, алаштың қайраткері, қазақ әдебиетінің аса көрнекті өкілі Мағжан Жұмабаев ағамыздың есімі осындай шаралар арқылы, ол кісінің осы шаралардың өтуі ұрпақтарына біздерге керек. Қылышын көкке жалмаған қызыл террор қазақ әдебиетінің жарқын жұлдыздарын қынадай қырып, жазықсыздан жазықсыз ату жазасына кесті. Олардың қатарында болашаққа үлкен үмітпен қарап, мен жастарға сенемін деп ұрандатқан жерлесіміз Мағжан Жұмабаев та бар. Салтанатты шараға қатысқан жазушының немеренісі Тасболат Бекенов ақын өлсе де оның өлеңдері мәңгі халық жадында екенін тілге тиек етті. Кейін барлық жұртшылық алаш қозғалысының қайраткері Мағжан Жұмабаевтың ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Бұдан соң Қызылжар төрінде өтіп жатқан Мағжан көктемі 3-ші республикалық фестивалінің 2-ші күні жалғасын тапты. Бұл байқауға еліміздің түкпір-түкпірінен мықты деген бәйгені оза шауып ешкімге дес бермеген 15 ақын өнерпаз қатысуда. Жиынның салтанатты ашылуына қатысқан аймақ жетекшісі Ерік Сұлтанов барлық конкурсанттарға сәттілік тілеп, ұлы Мағжан Жұмабаевтың есімін ұлықтау кейінгі ұрпақтың міндетті парыз екенін алға тартты. Биылғы дәстүрлі өнер мерекесі Қазақ хандығының 550 жылдығына арналып отыр. Бұл барша қазақ жұрты үшін үлкен мәртебе деп білемін. Облыста ұлы Мағжан есімін ұлықтау мақсатында бір қатар жұмыстар атқарылған. Ақынның өзі білім алған оқу ордасының Мағжан Жұмабаев есімі берілген. Бүгінгі фестивальға қатысушылардың қатарында Шығыс Қазақстан облысының сөз мергені Рауан Қабидолдин де бар. 25 жасар жігіт конкурсқа ерекше дайындалыпты. Ақынға еліктеп шаш үлгісінде жазушынікіндей қидыртып образын сомдауда. Бұл ләззаттың бір минутын бермеймін, патшадағы бүкіл дүние малына. Жалпы конкурсант бұл байқауда мықты ақындармен үзеңгілес болып өнер көрсету мен үшін үлкен мәртебе дейді. Республикалық конкурс болған соң сайыскерлердің бәрі өте мықты, кәсіби дайындалған сайыскерлер ғой. Студенттер болса да бәрі кәсіби осындай сайыстарға қатысып жүрген. Сондықтан да осындай азулы азаматтармен иықтестіріп үзеңгілес болып қатар жүріп, қатарымыздан қар үзіп оза шауып кетпесек те солармен иықтестіру біз үшін үлкен мәртебе. Мағжан көктемі 3-ші республикалық өнер фестиваліне қатысушылар 3 номинация бойынша сынға түсуде. Олар Мағжанға арналған жазба ақындар мүшәйрасы, жазушы өлеңдерін мәнерлеп оқу, көркем сөз оқушылар сайысы мен ақын өлеңдеріне жазылған әндер конкурсы. Қарағандылық өнерпаз Марғұлан Тұяқов байқауының соңғы номинациясында өз бағын сынауды жөн көріпті. Жасар өнер иесі ән айтумен бала кезінен әуестенеді. Мамандығы режиссер болса да музыканы жанына жақын ұстаған жанның бұл алғашқы байқауы. Мағжан көктемі фестиваліне қатысып, атсалысып, композиторлық
шығармашылықпен келіп отырмыз. Фестиваль өте жақсы деңгейде өтіп жатыр. Мағжанның жырлары өлмесін, өшпесін. Конкурсқа қатысушылардың өнерін Қазақстанның белгілі қоғам қайраткерлері бағалады. Олар қазіргі заман ақындары, газет редакторлар мен композиторлар. Байқау қорытындысы бойынша барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталды. Риат Шони, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Мағжан көктемі республикалық байқауы жерлес ақын Мағжанның туған өлкесі Сарытомар ауылында өткен болатын. Жыр додасында оқушылар Мағжан бабасының шығармаларын жатқа айтты. Өзге дарын иелері суырып салма қасиетімен ерекшеленді. Сондай қазылар алқасының алдында көсіліп сөйлегендер де табылды. Мұның бәріне олардың ата-аналары, ұстаздары мен жерлес ақынның туыстары куә болды. Әріптесім Берқасен тарқатып айтады. Сарытомарға атпасын бұрған Қазақстанды оқушылар Мағжан бабалары туып өскен шырайлы өлкемен танысып, ауасымен тыныстап, кейін ақиға ақының мұражайында болып, танымдық саяхат жасады. Аққайыңдар өлкесінде еліміздің түкпір-түкпірінен келген оқушылардың басын қосқан Мағжан көктемі республикалық байқауы осымен үшінші мәрте ұйымдастырылды. Бұл жолғы шығармашылық сайыста жиыны 50-ге тарта үміткер секцияларға бөлініп, әркім өз аталымында жасындай жарқырады. Желдей жынды жүректің екпінімен заулап тұрған отқа өзім түспедім бе? От бол деді. Бірінші номинацияда Мағжан Жұмабаевтың өлеңдері жатқа айтылды. Бұл сында жас өспірімдер біріне бірі дес берер емес. Бірі ақынның 100-ден астам өлеңін жадында сақтаған. Өзге қатарластарынан жерлесіміз Камила Темірбаева да қалыспайды. Көп дегенде 3 сағат жаттайын бір өлеңді. Үлкен болса кішкентай өлеңдерді бір 15-20 минутта жаттап алатын нелер бар. Ал үлкен өлеңдер қиынға соғатын өлеңдер болатын, яғни оны бір күн, екі күнде дегенде жүресің. Жалпы бәрі жаныма жақын, бірақ ең жақсы сүйетін, сүйіп оқитын өлеңім ол Мағжан Жұмабаевтың Сырым атты өлеңі. Мына секцияда жастар қазылар алқасына Мағжан Жұмабаевтың шығармалары бойынша зерттеу жұмыстарын ұсынуда. Тұранды түгелмен бейдеп тұрған ертеде ерте хан Афрасияп. Мына барлығымызда ойлап отырған шығарсыздар, Афрасияп кім деп. Бірі жобаны бір ай көлемінде дайындапты. Менің зерттеу жұмысымның басты тақырыбы Мағжан қазақ ұлтының поэзия падишасы. Бұл тақырып аясында менің жұмыс жасауымның басты мақсаты ақынның поэзия әлеміндегі нағыз поэзия падишасы екенін насихаттап, жастарға деген үлкен серпіліс ретінде мен жастарға сенемін атты туындысын жазғанын осы жастарға түсіндіру болып табылады. Үшінші аталымда сайыстың көрігі тіпті қыза түсті. Қаламы енді ұшталып келе жатқан жастарындар Мағжан рухына арнауын оқып жатыр. Сондай ақ осы жерде қазылар мүшесі үміткерлерге лирикалық еркін тақырып ұсынып, 20 минуттың ішінде әрбірінің суырып салма қасиеті бағаланды. Онда өлең ұйқасы, айтар ойдың мазмұндылығы мен тыныс белгісіне мән берілді. Сайысқа бүгінгі 70 өлең әкелдім. Өзімде оған қоса 100 шақты өлеңім бар. Ақындық дарын менде нағашыларымнан дарыды. Нағашыларым олар суырып салма деп те айтуға болады. Өздері әндерге сөз жазады, оларды әртүрлі гитараға салып солармен шертіп ойнайды. Жерлесіміз Дәулет Құрмаш өзі ортаға шығып көсілетін уақытты күтуде. 5-ші сыныптан Мағжан Махамбет оқуларына үздіксіз қатысып келетін жастарын жақында Абай оқулары байқауында өңір оқушыларынан дараланып, республикалық кезеңге жолдама алыпты. Сайыс өте әділ өтіп жатыр. Сол өзіміздің Солтүстік Қазақстан облысының намысын қорғау келіп отырмын. Осы жарыстарға қатысып жүргеніме 3 жылдың жүзі болды. Бұл жарыстарға 5-ші сыныптан бастап қатысып келатырмын, міне қазір 8-ші сыныпты бітірдім. Ұйымдастырушылардың айтуынша жыл өткен сайын ақиға ақының шығармаларына қызығушылық танытатын жастарындардың саны артуда. Тіпті олар Мағжан бабасының отты жырларынан нәр алып, тышымды үлкен ойлар айтатын халге жеткен. Менің өзім қатарынан осы 10 жылдан артық осы Мағжан оқуларын өткізуге қатысып жүрмін. Бір байқағаным, жылдан жылға Мағжанның өлеңдерінің рухының күштілігі ғой деймін, балалар керемет тартылады, керемет қызығады және сахнаға шыққанда рухтанып кетеді деп айтсам болады. Неге? Өйткені Мағжанның өлеңдерінің өзі бір керемет сезімге толы ғой. Бір ел жандылықтың бір үлкен бір үлгісі болып табылады Мағжанның өмірі де, өлеңдері де. Іс-шараның соңында тәуелсіз елдің жастары Мағжан аллеясына 20 түп жас қарағай көшетін отырғызып, баба ескерткішінің басына барып, рухына тағзым етті. Берікқасен, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз.
осы жылдың екінші жарты жылдығынан бастап Петропавл арақ зауыты БН жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өнім түрлері 80-ге жетеді. Сондай-ақ аталмыш кәсіпорынның жылдық қуаттылығы 2 миллион литрді құрамақ. Зауыт басшылығы бұл межені экспорт көлемін ұлғайту мақсатында орнатып отыр. Толығырақ тілшіміз жалғастырсын. Сәуір айынан Петропавл арақ шарап зауыты жауапкершілік шектеулі серіктестігінің құрылтайшысы ауысты. Зауыттың жаңа қожайыны мұндағы көп жылдар бойы қалыптасқан дәстүрді бұзбай, керісінше аталған кәсіпорынның брендін басқа елдерге танытуды көздейді. Ол үшін кәсіпорынға соңғы үлгідегі қондырғылар алынды, және мамандар жаңа технологияларды меңгеру мақсатында жылда шетелде тағылымдамадан өтіп тұратын болады. Біз Петропавл арақ шарап зауытының бұрынғы бірнеше жылдар бойы қалыптасқан дәстүрін сақтаймыз. Ассортиментін өзгертпей, сол күйінде қалдырамыз. Қосымша тағы жаңа аталымдағы өнім түрлерін қосамыз. Осылайша жалпы саны 80-ге жетеді. Тахир Гусейновтың бұл салада тәжірибесі мол. Кәсіпкердің болашақтағы мақсаты мен жоспары айқын. Ол аталмыш өнім түрлерімен ішкі сұранысты толықтай қамтып, шетел нарығына да шығуды көздейді. 2016 жылы біз зауыттың жаңа жұмысшылардың жүктемесін 50%-ға дейін арттырмақшымыз. Оған қондырғылардың қауқары мен мамандардың біліктілігі жетеді. Біздің ел Евразиялық экономикалық одаққа мүшелік етеді. Жақында құжаттар рәсімделісімен бүкіл әлемдік сауда ұйымына енеміз. Президентіміз айтқандай, оған дейін біз тауарларымызды экспорттайтын елдермен жақын байланыс орнатып, сенімді серіктес табуымыз керек. Қазір біз бұл тапсырманы орындаудамыз. Мұнда 400-ге тарта біліктілігі жоғары маман еңбек етеді. Басым көпшілігінің зауыттағы еңбек өтілі 10 жылдан асады. Алда тауарымыздың ел және шетел нарығында өтімділігі жоғарыласа, айына 4 миллион шөлмек шығаруға мүмкіндігіміз бар. Біздегі өнім табиғи таза шикізаттан дайындалады. Ингредиенттер мен қоспаларды таза күйінде пайдаланамыз. Өнімге ешқандай алкоголь сынды ағзаға кері әсер ететін химиялық элементтер қосылмайды. Оның орнына шөптер мен жемістердің тұнбаларын қолданамыз. Сәтін салса, кәсіпорын екінші жарты жылдықтан бастап толық қуатында жұмыс істей бастайды. Берік Қасен, Владимир Паравков, муниципалдық тілдерін. Даму кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында солтүстік Қазақстан облыстық іскер әйелдер қауымдастығының өкілдері семинар өткізді. Бұл іс-шараға аудан мен облыс орталығынан 40-қа жуық іскер нәзік жанды жиналып, бизнес саласында жүргендерге мемлекет тарапынан көрсетілетін көмек пен нұрлы жол бағдарламасы жайлы ақпаратты тыңдады. Бүгінде қазақстандық әйелдердің елді дамытудағы және қоғамдық саяси өмірдегі рөлі мен белсенділігі артып келеді. Біздің өңірімізде ерлермен қатар лауазымды қызметте, сондай-ақ шағын және орта бизнестің бел ортасында жүрген нәзік жандылар аз емес. Осы орайда бүгінгі семинарда солтүстік қазақстандық қыз-келіншектерге бизнеспен айналысудың қыр-сырын түсіндіріліп, мемлекет тарапынан оларға көрсетілетін жеңілдіктер туралы айтылды. Бүгінгі мәжіліс біз әйел азаматтарды жинадық. Әйел азаматтарымызға қандай көмек үкімет көрсетіп жатыр деген соны көрсетеміз. Сосын өздерінің ойын тыңдаймыз. Біздің үкіметте өте үлкен көмек көрсетеді. Жұмысыңды істе, бизнесіңді ашқың келсе аш. 6%, 5%, 4%-пен беріп жатыр ғой. Субсидия бар, дорожный карта деген бар. Семинарға осыдан бір жыл бұрын өзінің жеке кәсібін бастаған Әсемгүл Кәкпенова да келген. Көшірмелі орталығын ашқан ол ендігі кезекте өзін бизнестің басқа саласында сынап көрмек. Мен даму жас кәсіпкерлер мектебінде оқыдым. Одан кейін Астана қаласында да білімімді шыңдап қайттым. Өз кәсібімді бастағаныма бір жыл болды. Компьютерге жақын болған соң көшірмелі орталығынан бастадым. Енді кәсібімді басқа салаға бұрсам деймін. Сол себепті даму қорының көмегіне жүгіндім. Еліміздегі шағын және орта бизнеске көрсетіліп жатқан жеңілдіктер жайын білуге облысымыздың аудандарынан да нәзік жанды арулар келіпті. Барлығы бұл семинарға 40-қа жуық іскер әйел жиналды. Айгерім Ержанова, Жылызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Облыс орталығында кезекті бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтті. Екі қолға бір күрек іздеп келгендердің дені жастар, арасында мүмкіндігі шектеулі жандар да болды. Бұл жолы тұрақты табыс көзін іздеген азаматтарға қаламыздың 40 кәсіпорны 111 бос жұмыс орнын ұсынды. Нәтижесінде 21 адам тұрақты қызметке, ал оны уақытқа жұмысқа тартылды. Рабиға Жұматтаева бүгін бос жұмыс орындары жәрмеңкесіне алғаш рет келіп отыр. Жерлесіміз осыдан бірнеше жыл бұрын қаламыздағы гуманитарлық техникалық колледжді аяқтаған. Алайда өз мамандығы бойынша әлі күнге жұмыс таба алмай жүргендігін айтады. Екі жыл бұрын экономист мамандығын бітірдім. Тұрақты жұмысым жоқ. Осында өз мамандығым бойынша жұмыс істеуге келгем. Сол мамандықты табам деп ойлаймын.
Бош жұмыс орындарының жәрменкесі жыл басынан осымен 6-шы рет өткізілуде. Екі қолға бір күрек іздеп жүргендердің дені жастар, сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі адамдар да бар. Қазіргі күні нарықта медициналық, инженерлік техникалық және құрылыс саласындағы мамандықтарға сұраныс үлкен. Сондықтан өздеріне білікті маман іздеген кәсіпорындар саны күн сайын артуда. Бұл жәрменкеге жалпы қатысып отқан қалалық 40 кәсіпорын, көрсетілген бос орындар 111 саны. Соған байланысты шақырылған адамдардың жалпы саны 150-ден астам адам шақырылды. Шақырылғандардың ішінде 40 адамымыз мүгедек жандар және 60 жастар, ол біздің қалалық оқу орындарын тамамдап жұмыс бағытында өздерінің іздестіріп жатқан мақсаттарын орындау үшін осында келіп отыр. Келесі бос жұмыс орындарының жәрменкесі шілде айының соңында өткізіледі деп жоспарлануда. Байболат Құлтанов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінде өңірімізде жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалардың құқығы қаншалықты қорғалып жатыр? Қанша жетім баспанамен қамтылды? Осы және басқа да сұрақтар облыстық прокуратурада өткен қоғамдық кеңестің отырысында талқыланды. Қоғамдық кеңестің отырысында алдымен жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар тәрбиеленетін мектеп-интернаттың жұмысы сынға алынды. Жыл сайын бір баланың қажетіне ел қазынасынан 1 миллион теңге бөлініп тұрады. Бірақ облыс орталығында және аудандарда орналасқан интернаттардың әкімшілігі қаражатты тиісті мақсатқа жұмсамайтын көрінеді. Заң бұзушылықтардың біразы балалардың психикалық неврологиялық үй интернатында табылды. Аталмыш мекеме 5 баланы интернатқа қабылдағаннан кейін қамқорлыққа беру органына атқару қағазын жолдамаған. Сондай-ақ интернаттың әкімшілігі 5 миллион 500 мың теңгеден астам қаражатты қамқорлыққа беру органының рұқсатынсыз іске жаратқан. 46 тәрбиеленушіге тиесілі ақшаға санитарлық гигиеналық заттар сатып алған. Қамқорлыққа беру органдарында болса, әлі күнге дейін білікті мамандар тапшы. Жыл сайын аталған мекемеден 8 адам жұмыстан кетеді. Салдарынан жетім балаларға қатысты құжаттар мен істер жоғалып жатады. Кеңес мүшелері осы мәселеге байланысты мамандарға ынталандыру тетіктерін қолданып, жалақыларын өсіруге кеңес берді. Сондай-ақ отырыста интернатта жұмыс істейтін қызметкерлердің этикасы сөз болды. Основная проблема – это нарушение... Мектеп-интернаттарда педагогикалық этика дұрыс сақталмайды. Интернат қызметшілері балаға дөрекілік танытады. Сондай-ақ баланы қамқорлыққа алатын жанұялар оларға қажетті деңгейде көңіл бөлмейтін болып шықты. Заң бойынша әрбір жеткіншек деңгейіне сай білім алып, материалдық тұрғыдан толық қамтылуы тиіс. Міне, осы талаптарды қазіргі таңда асырап алушылар орындамай жатыр. Бір қуантарлығы, соңғы жылдары жетім балалардың саны азаюда. Мысалы, былтыр 577 балғын болса, биыл олардың саны 435-ке төмендеген. Сондай-ақ жиында жетімдерді баспанамен қамту жайы қозғалды. Жыл сайын мемлекеттік тұрғын үй қорынан тапсырылатын баспаналардың 20% осы санаттағыларға тиесілі екен. Былтыр өңірде 70, биыл 22 жетім жеке баспанасына қол жеткізіпті. Дей тұрғанмен аудандарда жетім балалардың кезегі жылжымай тұр. Оған елді мекендерде үйлердің салынбауы себеп. Берікқасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлері төл мерекелері қарсаңында құттықтаулар қабылдауда. Бүгін облыстық сот төрағасы Мұратқали Әкетай 4-ші билік өкілдерін келе жатқан мерекелермен құттықтап, журналистерге шығармашылық табыстар тіледі. Билік басындағыларды қалың бұқараны да жатсынбай кез келген сәтте қай-қайсының болсын жаннан табыла кететін қауым бар. Олар журналистер. Маусымның 28-і тойланатын байланыс және ақпарат саласы қызметкерлер күніне орай облыстық сот қызметкерлері журналистерді төл мерекелерімен құттықтады. Бүгіндері жақсылықтың жаршысы болған сіздерді және өздеріңізбен бірге қызмет жасап отырған ұжымдарыңыздағы барлық әріптестеріңізді Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының төрағасы Қайрат Абырзақұлының атынан өз атынан құттықтаймын. Қазақстан Республикасындағы сот жүйесіндегі жеткен жетістіктерімізді және оның нәтижесін сіздер көріп, өздеріңіздің қаламдарыңыз арқылы халыққа жеткізіп отырғаныңызға біз дән ризамыз. Айта кету керек, өткен жылдың қорытындысы бойынша солтүстік Қазақстан облысының соты республика көлемінде ең үздік облыстық сот ретінде танылды. Бұл жаңалықты журналистер назарынан тыс қалмады. Руханиятқа жақын адамдарсыз, соның белгісі бізге жақынсыз, халыққа жақынсыз, бізге жақындығыңыз. Соның арқасында біздің облыстық сотымыз солтүстік астан еліміз бойынша облыстық соттың тарихында тұңғыш рет еліміз бойынша бірінші болып, былтырғы жылдың қорытындысы бойынша үздік облыстық сот болып атанып, өте қуаныштымыз.
Жақсы тілектермен құттықтаулардан кейін облыстық сот тарағасы мереке иелеріне Раушан гүлдерін сыйлап сыйлықтар табыстады. КТК телеарнасының меншікті тілшісі Гүлмира Сәулебекова сот қызметкерлерімен журналистер тығыз байланыста дейді. Бүгінгі сый-құрмет соның белгісі. Телеарнада жұмыс істейтін тілшілер үшін ең маңызды бұл ақпараттың жеделдігі мысалы. Сондықтан заң бойынша біз мысалы ақпаратты 3 күн талап ету керек болса, облыс сотта ондай талап ешқашан жоқ. Кез келген ақпарат бірнеше сағаттың ішінде бізге дайын болады. Бұл үлкен облыс соттың үлкен жетістігі деп ойлаймын. Өйткені қазір ақпараттану жаһандану заманында бұл өте маңызды мәселелердің бірі. Ең бастысы бұл әрине жеделділік. Мерекелік отырыстан кейін шараға қатысушылар естелік суретке түсіп, минут сайын хабар күтіп отырған бұқараға жаңалық таратуға асықты. Айгер Мержанова, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Бизнес саласындағы жаңалықтар мен өзгерістерді халыққа жеткізіп жүрген бірқатар журналистер марапатқа ие болды. Өңірлік кәсіпкерлер палатасы облысымыздың 20-ға жуық бақ өкілдерінің басын қосып, кәсіби мерекесі қарсаңында құттықтады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Әдетте бизнесмендер бас қосатын дөңгелек үстел басына бүгін бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері жайғасқан. Кәсіби мерекелер қарсаңында олардың бірқатары кәсіпкерлер палатасының марапатына ие болуда. Төл мерекеміз қарсаңында кәсіпкерлер палатасы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің басын жинап, мерекемізбен құттықтап жатыр. Өте қуаныштымыз. Кәсіпкерлер палатасымен тығыз қарым-қатынас орнатқанбыз, өйткені солтүстік Қазақстан облысында шағын және орта бизнес жақсы дамыған, сондықтан осы кәсіпкерлік саласы бойынша біздің арнадан жалпы басқа да бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінен көптеген жақсы материалдар шығып жатыр, өйткені солтүстік Қазақстан облысында айтуға тұрарлық себептер өте көп. Кәсіпкерлер палатасы мен журналистер арасында әріптестік ежелден орнаған. Төртінші билік өкілдері халықты аталған салада болып жатқан өзгерістерден үнемі хабардар етіп отырады. Бұл әріптестік әрі қарай да жалғасын табарына сенімдімін, деді өз сөзінде солтүстік Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасы директорының орынбасары Жеңіс Қазиев. Основной задачей журналистермен біз өте тығыз әріптестік қарым-қатынастамыз. Қандай шара болмасын, кәсіпкерлікке қатысты заңнамадағы өзгерістер және түрлі бағдарламалар бойынша мәселелері осы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері үнемі халыққа жеткізіп отырады. Сондықтан осы жандардың еңбегінің арқасында тұрғындар сапалы ақпаратпен қамтамасыз етіледі. Жиында 20-ға жоқ бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері марапатталды. Олардың қатарында муниципалды арна тілшілері де бар. Мағжан Ахмазин, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Спорттық жарыстар әділ өтуі тиіс. Велоспорттан Қазақстан Республикасының 4-ші жазғы спартакиадасы аясында Петропавлда допингке қарсы бақылау бойынша дәріс өтті. Бапкерлер мен спортшылар бұл жиында пайдалануға рұқсат етілмеген қуат беруші қоспалар туралы ақпарат алды. Дәрісті спортшылар, бапкерлер және сала қызметкерлеріне Алматы қаласынан келген маман оқуда. Тыңдаушыларға допингті қолдану және оның жарысқа қатысушыларға қалай әсер ететіндігі айтылып жатыр. Лекция проводится для ознакомления. Бүкіл әлемдік допингке қарсы ұйымы допингке қарсы халықаралық стандарттар мен кодекстерге бірқатар өзгерістер енгізді. Біз оны тыңдаушыларға жеткізудеміз. Аталмыш құжатты негізге ала отырып, онымен бүгінде спорт федерациялары, спорт ұйымдары және допингке қарсы ұйымдар жұмыс істейді. Допингтің құрамында адамның ағзасына күш беретін препараттар бар. Оларды жарыста пайдалануға тыйым салынады. Соның бір қатары осы жиында бапкерлерге таныстырылды. Спортшы дәрілерді қолданған жағдайда сайыстан қуылады. Сондай-ақ допингке қарсы бақылау кодексіндегі өзгерістерге сәйкес оның бапкерінде жарыстан шеттету қарастырылған. Тіпті ол өмір бойы жаттықтырушы болып құқығынан айырылады. Допингке қарсы заңнамаға енген өзгерістердің ойға қонымды және ақылға сыйымсыз тұстары баршылық. Мысалы, спортшы ауырынқырап қалса, ол жайында ұйымдастырушыларға бір ай бұрын хабарлап өтініш жазуы керек екен. Негізі мұндай дәрістің спортшыларға жиі өтіп тұруы дұрыс деп ойлаймын. Өйткені олар ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін біліп жүретін болады. Алда қазақстандық спортшыларды үлкен жарыстар күтіп тұр. Велоспорттан Қазақстан Республикасының чемпионаты биыл теріске жерінде өтуде. Берік Қасен, Денис Севков, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Маусымның 25-і бейсенбі күніне арналған ауа райының болжамы. Синоптиктер хабарлағандай күн ала бұлтты болады. Солтүстік шығыстан соғатын желдің екпіні секундына 4-5 метрге дейін жетеді. Ауаның температурасы түнде 19-21 градусқа дейін жылынады. Күндіз 20-22 градус нөлден жоғары.